Al kürmetli okuşlar. Abi etamız etet. Bolmasan da oksat bak, bir kalımda körsöğünüz, onday bolmaq kayda deyip, aytpa kılım süysöğünüz, sizge kılım kim berer jambay jatıp sönsöğünüz dey. Sonundan jambay jatıp sönbek ballar. Osunday kızıltayan kezde video sabahlarımızdı mukiyat okup, şamamızdın kelgenince bilimimizde ala berek. Sonundan ''Men senderge senemin'' de Mağjan atamız aytkanday, ''Men senderge senemin'' sonuctan birbirimiz betpe bet körüp ötönmasak da sabahtı, şamam kelgenince kündelik taqırımdı, kündelik leksiyamdı osulay tüsürüp jüberip oturuğa tırsamın. Sonuctan bolar ötkön taqırımızdın jalgasın jalgastırayık. Biz ötkönde 9-cı sınıptın en alğaşkı vektorlardı kosup erejesi, proyeksiya degenmen tanısqanbız. Және де сендерге қосымша бір қалыпты сөзсіз қозғалыстың графигін қалай салу керектігін түсіндірген болатынмын. Енді балалар, бүгін біздің тақырыбымыз параграф 4 сөзсізді бір қалыпты айнымалы қозғалыс үдеуі дейді. Олай болатын болса, бір қалыпты айнымалы қозғалыс, біз бұрын оны физикада тең үдемелі қозғалыс дейтінбіз. Енді мынау жаңа тапта осылай өзгертіп жатыр екен. Атауы біреу болғанмен мағынасы бір. Тең үдемелі қозғалыс десе де болмаса бір қалыпты айнымалы қозғалыс десе де екеуі бір нәрсе. Сондықтан олай болатын болса енді үйренген тілмен айта берейін, тең үдемелі қозғалыс дегеніміз не? Бір соған анықтама беріп кетейік. Тең үдемелі қозғалыс дегеніміз бірдей уақыт аралығында бірдей жылдамдыққа арттырып отыратын болса, жылдамдығын арттырып отыратын болса, бұл тең үдемелі қозғалыс екен. Яғни бұл кезде үдеу тұрақты болады екен. Мысал келтіріп кетейік. Мысалы үшін машинамен жылдамдығым 40-пен келе жатырмын дейін. 10 минут өткеннен кейін 60-қа өзгерттім. 20-20-дан өзгертіп жатырмын деп ойлайын. 10 минут өткеннен кейін 80-ге өзгерттім. Осылайынша айтып отырамын, тең уақыт аралығында жылдамдығым тең арттырып отырамын. Сол кезде біз үдеудің формуласына қазір танысамыз. Сол кезде менің үдеуім тұрақты болып қалады. Ешқандай өзгермейді. Бірақ жылдамдық өзгереді. Біз бұрын бір қалыпты сөзсіздікті қозғалысты жылдамдық тұрақты дейтінбіз. Яғни 20-мен келесің бе, 20-мен келесің, 100-мен келесің бе, 100-мен келесің, өзгермейді. Ол бір қалыпты сөзсіздікті қозғалыс болған. Ал мына қозғалыста жылдамдық өзгереді, бірақ тең шамаға артып отырады. Жаңа 40 болса 80, 80-ден арқада 120 деп бірдей шамаға артып отырады. Олай болатын болса осы қозғалысты біз бір қалыпты айнымалы қозғалыс, не болмаса тең үдемелі қозғалыс деп атайды екенбіз. Кітапта да бар, анықтамасын толығырақ жазып аламыз конспектілеп. Ары қарай енді олай болатын болса осы бір қалыпты айнымалы қозғалысты сипаттау үшін бізге үдеу деген жаңа физикалық шама келіп кіреді. Бұрын біз білетінбіз жылдамдық дегенді, жылдамдық дегенді. Оның өлшем бірлігі халықаралық бірліктер жүйесінде метр бөлінген секунд болған. Не? Метр бөлінген секунд болған. Енді қарайық бұны. Үдеу қайдан пайда болды? Үдеу дегеніміз осы жылдамдықтың өзгерісінен пайда болды. Дельта деген өзгеріс, V деген жылдамдық осы өзгерістен барады да бізде A деген үдеу пайда болады. Яғни бұлардың барлығы қандай шама? Векторлық шама екен. Бағыты және сандық мәні болса, біз де векторлық шама деп айтамыз. Олай болатын болса, мен мысал үшін жүгіріп келе жатырмын. Сағатына 2 километр жүгіріп келе жатырмын десем, 2 сағаттан кейін тағы 4 километр жүгіруім үшін мен жылдамдығымды бірдей айтып отырмын. Мысал үшін 10 минутта 20 метр секунд жылдамдықпен жүгіріп келе жатсам, 20 минутта 40 метр секунд жылдамдықпен жүгіріп отырмын. Яғни тең уақыт аралығында мен жылдамдығымды тең шамаға арттырып отырады екен. Сол өзгерістен барып менде үдеу пайда болады екен. Енді қараңдар. V0 деген бастапқы жылдамдық, V деген соңғы жылдамдық. Яғни V0 бастапқыда мен 20-мен келе жатсам, одан кейін 40-ға өзгерттім деген сияқты. Сонда соңғы жылдамдық V, ал T0 дегеніміз T0 бастапқы уақыт, T деген соңғы уақыт. Олай болатын болса, екеуінің айырмасын біз дельта деп білеміз, яғни өзгерісі деген сөз, екі нәрсені. Олай болатын болса, бізде үдеу деген жаңа физикалық шама кірді. Оның өлшем бірлігі метр бөлінген секунд квадрат екен. Және оны біз физикада А деген кішкентай әріппен біледі екенбіз. Және ол векторлық шама екен. Олай болатын болса, үдеуге анықтама беріп кетейік. Үдеу дегеніміз
жылдамдықтың өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын физикалық шама. Яғни жылдамдық өзгерді болды, ол үдеу екен. Енді олай болатын болса балалар, біз осы үдеумен танысқаннан кейін бір қалыпты айырмалы қозғалыста бірнеше теңдеулер бар. Сол теңдеулерді біз қорытып шығаруымыз керек. Ол үшін бізге осы жылдамдықтың осы үдеудің осы теңдеуінен біз жылдамдықты алып жайық. Мысалы үшін қарастырайық. А тең бізде мынандай теңдеу пайда болды. В минус гомен бөлінген дельта т деген бізде үдеудің формуласы пайда болды жаңа формула. Енді осыдан мен екі жағын бірдей т-ға көбейтіп жіберсем, а көбейтілген т тең в минус в нөл десем. Яғни екі жағын бірдей т-ға көбейтіп жібердім, мына жақ т-ға қысқарып кеттім, мына жақ т-ға көбейтілді. Үш жерден в нөл нүкте басам, мен в нөл нүкте басам, в тең мынау в а мен а т қосылған в нөлге тең болады. Олай болатын болса менде бұл соңғы жылдамдықтың формуласы болып шыға келеді екен. Енді в нөл деген бастапқы жылдамдық, в деген соңғы жылдамдық, а деген үдеу, т деген уақыт болды, иә балалар. Енді осы теңдеуге қарап отырып біз бұл кинематиканың, яғни кинематиканың бірінші теңдеуі деп қарастыруымыз керек. Енді олай болатын болса бұл теңдеу бізде үдеудің формуласында шықты. Енді үш жерден біз жаңа бір қалыпты айнымалы қозғалыс кезінде үдеуді анықтай алатын болдық. Соңғы жылдамдықты анықтай алатын болдық. Енді біз қозғалыс болғаннан оның жүріп өткен орнын ауыстыру не жолын анықтауымыз керек. Ол үшін бізге формула керек. Ол формуланы қайдан шығарамыз? Ол үшін балалар нүру графикке қарайық. Бізде өткенде 3 параметр бойынша сендер график салуды үйреткен болатынмын. Не? Жылдамдық уақыт, үдеу уақыт, координат уақыт деген. Соның ішіндегі жылдамдық пен уақыттың координатасына қарастырайық. Бізде бір қалыпты түзусіз қозғалыс болған кезде жылдамдық біткен түзу тұрақты деген болады. Не бізде? Ал бізде енді қараңдар. Үдемелі қозғалыс болған кезде жылдамдық өзгеріп барады деген қараңдар. Бастапқыда мынау болса, V-ға қарай қайтып барады, жылдамдық тең уақыт аралығында мына өс уақыт болса, мына өс жылдамдық тең уақыт аралығында тең жылдамдыққа, тең уақыт аралығында тең жылдамдыққа қатып бірдір екен. Енді олай болатын болса, балалар, осы жерде мен қандай мына қызыл АВ дегеніміз бізде АВ графигі. Олай болатын болса, осы қозғалыстың орын ауыстыруын табу үшін мен формуланы қорытып шығардым керек. Ол үшін кәдімгі геометрия. Геометрия деп айтатын немене? Мына жерде бір фигура пайда болды сенде. Қандай фигураны көріп тұрсың? Трапеция көріп тұрсың, иә, трапеция. Осы трапецияның ауданын тапсақ, оның жүріп өткен жолын тапқанмен бірдей екенбіз. Олай болатын болса, бізде қандай трапеция пайда болды қараңыз. А, О, С, В деген трапеция пайда болды. Егер мен осының ауданын тапсам, S ауданын тапсам, онда мен осы қозғалыстағы дененің жүріп өткен жолын таптым деген сөз екен. Олай болатын болса, трапецияның ауданын есімізге түсірейік. А қосылған Б бөлінген 2 көбейтілген H биіктік болатын болса. Енді олай болатын болса, енді геометрияны әкелеміз де физикаға кіргізіп келгенбіз. Оны қалай кіргіземіз? Осы трапецияның ауданын деп қарастырайық. Тең жебір жүксіз сызып қояйық. Аның орнында не тұр қарайық? Үстіңгі табаны. Трапецияның астыңғы табаны, мына үстіңгі табаны, мына биіктігі. Үстіңгі табан А10-ның орнында менде В0 тұр. Себебі мына аңға деген қашықтық менен немене тең? В0-ге тең. Олай болса, А-ның орнына В0-ді қоямын, қосылған деймін. Б-ны қарастырайын. Б деген мына табан. Ол табан менде С-д менен В-д-ның қосындысына тең. С-д-ның орнында мына жерге дейін менде В0 тұр, көріп тұрсыңдар ма? В0 тұр. Ал мына біреу екі орта менде А мен Т-ның көбейтіндісі. Неге аным А мен Т-ның көбейтіндісі деп тұрмын? Себебі менде бағана айттық. В жылдамдықтың өзі мынадан мынаға дейін В жылдамдық тұр ғой, соңғы жылдамдық В жылдамдықтың өзі. Аты менен В0-дің қосындысына тең дейді. Олай болатын болса, мына екі ортамда менде В0 менен аты тұр. Екеуін қоссам В жылдамдық шығып қалды. Сондықтан мен бұл жерге не деп жазам? В0 қосылған аты деп жазам екен. Ары қарай бөлінген 2 көбейтілген биіктіктің орнын немен аламын? Осы деген менде Т уақыт деп дейін. Олай болса көбейтілген уақыт деген. Ары қарай енді математикалық түрлендіру жасайық. Трапецияның ауданы тең болады. В0-ге В0 қосылған
Atı sırtından köбөйтүлгөн т дей салайын аты бөлүнгөн 2 дейм. Эми булай истейк. Эми сен де математиканы тогумусун жакшы десең, бирден өңдүрүп жасай салайык. Т-га көбөйтөм. 2 в 0 т болот да 2-ни 2-ге бөлүп жүрөм, кыскарып кетет, сонда мен эми не кылат дейм? В 0 т кошул тамбасы аты менен т-ге көбөйтүлөт, аты квадрат болот. Бөлүнгөн 2 калат. Бүткөн бөлүмдө жеке-жеке бөлүп чыккан. Sonra bir de bundan teğde boyda buldu. S teğ boladı. V nöldü plus artı kvadrat bölüngün 2 deyin. Yani buna formulanı koşup yazıp koyduk buna. Bu bir kalıp dayanmalı ozğasın. Ne olmasa teğde dönmeli ozğasın. Jolun anıqtaydın. Negizgi teğde boyda. Olay bir otomuzda bu bizdeki 2-ci teğde ödeyip boyda. Olay bir otomuzda balılar. Bugün biz ne? Kinematikanın en негизги эки теңдөөгү менен таанышып койдук балдар. Бирөөгү жылдамдыкка байланыштуу, өдөөгө байланыштуу формула, энди бирөөгү жолун аныктайтын формула. Улай болот болсо, бурун биз бир калыпты түзүүсүз тозгоосто кылай эт. S тең V т менен табасалабыз, э? S x тең бизде координата теңдеп калай болот. X 0 кошулган V 0 т болот. Эмне бизде? Olay bulatın mesela buna bir kalp tüzüsüz toz kalsızlık gibi olgan. Al bizde ten ödemeli toz kalsızlık ten de önünde kanday özgörüşler karanlar. Yani bizde ödev degen jana bir şama gelip kosuldu. Sol arkalı biz bağına nan gedeyim bolsa eger. Nan alıp tasak artı kvadrat bölü eken. Onda bir kalp toz kalsızlık bolosalar eger. Yani oğan ödemeli toz kalsızlık kosulan gizde artı kvadrat bölü eke geldi. Olay bulatın mesela biz geometriyal zangılıkları faydalanıp oturup fizikanın negizgi formulalarını osoy kortup çıkarmızga bolat eken. Sonda esimizge saktap kalatın ase, eger osunday grafikten bir figuranın audanı tabatın bolsa, ol onun jürüp ötkön jolu dep oŋay geometriyal jol menen anıktay salmızga bolat eken. Sonda balalar bugünkü sabagımız osu. Nazar koyup tıŋdagandarıŋarga rahmet. Sağ bolunuzlar.